Құрда аудармада Шырын Қожбанова, тізгінші ғалым Кәлмен. Ассалаумағалейкум, эфирде жаңалықтар. Анонимус хакерлері Ақштың Атланта қаласында Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы террорлық әрекет ұйымдастыруды жоспарлап отырғанын хабарлады. Қазір осыған орай елдің федералды тергеу бюросы анықтау шараларын жүргізіп жатыр. Тергеушілер мәлімдеменің Атланта қаласына қатысты екенін растағанымен, әзірге радикалды топтардан төніп тұрған қандай да бір қауіптің жоқ екенін жариялап үлгерді. Джорджия штатының Атланта қаласында бүгін америкалық әйгілі спорт түрі кәсіпқой күш сынасудан жекпе-жек өтеді. Оған халық көп жиналатын болғандықтан хакерлер лаңкестік әрекет болуы мүмкін деген ақпар таратқан. Федералды тергеу бюросының арнайы тыңшысы Брит Джонсонның айтуынша, елде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, бюро қызметкерлері құқық қорғау органдарымен бірге жұмыс істеп жатыр. Мен бұл ақпаратты шын деп қабылдадым. Егер федералды тергеу бюросының өзі растап тұрса, онда шын мәнінде алаңдайтын жөніміз бар. Терроризмді айыптаған Италияның жүздеген мұсылманы Римдегі қасиетті апостол алаңына жиналды. Марокко, Пәкістан, Түркия, Сенегал сияқты елдерден барған мұсылмандар өлім мен қорқыныштан әбден қажығандарын ашын айтуда. Жиналғандар терроризм дінге бөлінбейді деген ұрандар жазып алған. Париждегі лаңкестік әрекеттерден кейінгі үрейге қарамастан жергілікті жұрт алаңға отбасы мүшелерін түгел өртіп келген. Мәселен, Сами Салем 4 баласын алып шығыпты. Франциядағы қайғылы оқиға бізді күйзеліске ұшыратты, дейді ол. Дін әлемді адамзатты құтқару үшін керек, ал біз бүгін зорлық зомбылыққа ислам дінін жамылған лаңкестікке қарсымыз. Исламның терроризмге еш қатысы жоқ. Керісінше, бұл жақсы адамдардың бейбітшілік пен тыныштықтың діні. Біз бүгін осыны түсіндіргіміз келеді. Францияда болған сұмдық бәрімізді есеңгіретіп тастады, және қаланы қан бөктіргендер мұсылмандар емес. Тіпті оларды қалай атау керек екенін де білмеймін. Палермо, Парма, Лука, Генуя, Милан. Италияның әр қаласындағы мұсылмандар осылай жұдырықтай жұмылып жан жақтан бас көтеріп жатыр. Олардың барлығы да үніміз бүкіл әлемге жетіп, қалың жұртты ойландырса екен деп тілейді. Еуропа елдері Рождестволық жәрмеңке кезінде қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр. Олар әдетте Германияда көп өтеді. Жыл сайын мұндай шараларға 50 миллион адамға дейін қатысады екен. Сол себепті жергілікті базарлардың әкімшілігі арқаға ілетін сөмкемен кіруге тыйым салып отыр. Ал Германияның ішкі істер министрі тұрғындарды қоғамдық орындарға барудан бас тартпауға шақырып, қауіпсіздік шараларының мықтап қолға алынғаны туралы хабарлайды. Париждегі соңғы лаңкестік әрекеттерге қарамастан Елисей алаңындағы жәрмеңке де ашылыпты. Дегенмен мұнда өткен жылдармен салыстырғанда адам қарасы азырақ. Ел жаңалықтары. 2011 жылдан бері Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында 1 миллиард теңгеге жуық шағын несие берілген. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына жүгінген ауыл халқы кәсіптерін дөңгелетіп қана қоймай, қосымша жұмыс орындарын ашып жатыр. Несиелердің қайтарымы да жақсы, дейді мамандар. Майнұр Мәкенқызы бірнеше жыл бұрын көрші Қытай мемлекетінен көшіп келіпті. Отағасы жер алып, мал және егін шаруашылығымен айналысуда. Өзі де қарап отырмай анасынан үйренген кәсіпті дөңгелетуді жөн санапты. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы шағын несие алып, тігін машиналарын сатып алған. Қазір ісмер, қыз жасауы, төсек жабдықтары, ұлттық киімдерді тігуде дамыл таппайды. Болашақ жоспарым әзір осыны үлкен осы қорымды көйтіп. Осыны көйтем ба деген ойым бар. Төсек орындарды өте тапсыз көп әзір енді. Мынаны енді әзір осы тыстарын ғана тігіп отырмын. Енді былай қарасаңыз көрпеден беріп жатыр. Енді көрпеден бергенімен енді осыны көйсем осындай таза осы жерден мала салатын қылып, халықтың бағасына сыйымды қылып осындай тігейін ба деген жоспарым бар. Майнұр Мәкенқызы соңғы кездері сүндет той, тілашар, шілдехана сияқты ұлттық салт-дәстүрлеріміз жаңғырған сайын қазақ киімдеріне деген сұраныс артып келеді. Бұл да тәуелсіз елдің жетістігі, дейді. Жалпы Тарбағатай ауданында осы бағдарлама бойынша ауылдарда жылыжай, наубайхана, ағаш шеберханалары, мал бордақылау кешендері ашылып, халық ыждахатпен еңбек етуде. Тарбағатай ауданында 2010 жылы мен 2015 жылдың аралығында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 1 миллиардтан жуық шағын несиелер алынды. Бұл шағын несиелерді жаңағы 500-дей ауыл тұрғындары алып, өз үйліктерін пайдалануда. Жаңағы өздерінің кәсіпкерліктерін ашып, малдарын алып, жаңағы өз шаруаларын дөңгелетіп отыр. Сонымен қатар 500 адам сыртында 370 адам қосымша жұмысқа қамтылды.
Тарбағатайлықтар алдағы жылдарда осы бағдарлама бойынша несие алып кәсіп ашуға дайын отыр. Аудан көлемінде тағы 1 миллиард теңгенің жобалары дайын дейді мамандар. Жадыра Медетбек, Болат Көкенайұлы, Шығыс Қазақстан облысынан 24 кезі. Жұмыспен қамтуға негізделген мемлекеттік бағдарламаның игілігін Әулиеата өңірінің кәсіпкерлері де көріп отыр. Мәселен, Ақкөл ауылының тұрғыны несие алып, наубайхана ісін бір жолға қойған. Ауыл кәсіпкері бүкіл отбасымен сонда еңбек етеді. Ол үкіметтен алған өсімі төмен несиені дер кезінде қайтаратынына сенімді. Еркін Темірбаев Ақкөлде наубайхана ашқан жалғыз адам. Ол мемлекеттік бағдарлама арқылы жеңілдетілген пайызбен 2 миллион қаражат алып өз ісін бастады. Ауылдағы ескі ғимаратты жөнге келтіріп, шағын кәсіп ашты. Қазір кәсіпкер пісірген нанға сұраныс көп. Ауылдың барлық дүкендеріне ас атасы осы жерден жеткізіледі. Бұрын ауылымызда пекарня болмаған, наубайхана болмаған себептен қазір елдің бәрі қуана-қуана кеп алып кетіп отыр. Мына технологияның бәрін Ресейден Алматы арқылы алдырып отырмыз. Енді осы технологиялармен біз ауылымызды түгелдей нанмен қамтамасыз етіп отырмыз. Наубайханада жұмыс түнгі уақытта қыза түседі. Бұл жерде нан өнімдерінің 7-8 түрі пісіріледі. Күніне 300-ден астам нан шығарылады. Тапсырыс артса, өнім көлемін ұлғайтуға мүмкіндік бар. Әзірге мұнда 2 адам жұмыспен қамтылған. Нанды ашытып, түнде дайын қыламыз. Түнгі сағат 11-ден кейін тариф арзандау. Сонымен біз нанымызды азанға дейін өндіріп, барлығын дайындап, халыққа азанда нанмен қамтамасыз етуіміз керек. Төңіректегі 10 шақты ауылдың жолы Ақкөл арқылы өтеді. Ыстық нанды ары-бері өткен өзге ауыл тұрғындары да жол жөнекей ала кетуді әдетке айналдырған. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасының екінші бағыты бойынша биылғы жылға 76 миллион қаржы 30 азамат алды. Бөлінген қаражатты бүгінгі толық 100% игеріліп отыр. Жалпы Талас ауданында жұмыспен қамту 2020 жобасы арқылы несие алған азаматтардың дені қаражатты мал шаруашылығына салған. Ал кәсіп ашуға ниет білдірушілер қатары жыл санап артып келеді. Қазірдің өзінде келер жылға 50-ден астам адам құжаттарын өткізіп қойған. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, 24 кезет. MBA дәрежесін меңгерген мамандар бүгін Назарбаев университетін тәмамдады. Жоғарғы бизнес мектебінің 53 түлегі сертификат пен дипломға ие болды. 3 жылдан бері аталған оқу орны 2 түрлі бағдарлама бойынша тәлім беріп келеді. Алғашқысы компания жетекшілеріне арналған 20 күндік магистрлік бағдарлама. Мұнда түлектер табысты бизнес құрудың жаңа модельдерін енгізіп, тиімді басқару дағдыларын дамытуға, стратегиялық және тактикалық бизнес міндеттерді шешуге бағытталған шағын және орта бизнестің топ менеджментіне кіреді. Екінші бағыт кемінде 5 жыл еңбек өтілі бар жас мамандарға арналған. Айта кетейік, бұл білім ордасы Ақштың белгілі Фукуа атындағы бизнес мектебімен серіктестік орнатқан алғашқы оқу орны. Today we are celebrating the completion. Бүгін біз үшін өте атаулы күн. Өйткені екі топтың түлектерін шығарып салып жатырмыз. Алғашқысы бұл Executive MBA бағдарламасы бойынша білім алған түлектердің екінші толқыны және full-time MBA студенттері. Executive MBA бағдарламасы халықаралық ұлттық компания жетекшілері мен кәсіпкерлерге арналған. Орташа еңбек өтілі 15 жыл болуы шарт. Мұндағы сабақ демалыс күндері жүреді. Бұл өз кезегінде студенттерді жетекшілік жұмыстарынан алаңдатпай білімдерін шыңдауға мүмкіндік береді. Құрметті көрермен, әзірге осы. Келесі сағаттың басында қайта жүздесеміз.